бәрімізді өмір иірмене түсіп, шыр көбелек айналып жүрміз. Қайғы мен қасірет қуаныш пен шаттыққа ауысады. Қырсық шалғанда да оның арты бақытқа айналады. Кейде тығырыққа тіреліп, шығатын жол жоқтай болып көрінеді. Алайда адам баласы үмітін үзбейді. Бірақ күткендей болмайды. Мұндайда кімді кінәлайсың? Тағдырыңды, өзіңді, әлде қасыңдағыларды ма? Мүмкін өмірдің шыр айналдырған иірімі сынақ шығар. Сол сынақтан, өмірдің шыр айналдырған иірімінен тығырықтан шығу жолдарына қатысты кәсіби мамандар ақыл кеңесімен бөліседі. Ер жеткен ұлың бар деп кім айтады өзіңді? Көп мақтай бермеші, Жандос. Рас айтам. Сен алғаш көргенінде көрші кеңседе жүрген қандай ару деп ойладым. Оқып отырып келген бой жеткен екен десем, тәжірибелі, өз ісінің маманы екенсің, отбасымды да білдім. Мақпалмен танысқанымызға 2 жылдай болды. Сол кезде ол көрші кеңсеге жұмысқа орналасып жатты. Мен бірден ұнаттым. Содан көңілін табуды ойладым. Мақпал бұрын тұрмыста болған. Енесі күн көрсетпей, күйеуі қол жұмсап, содан ажырасып кетіпті. Ал мен үйленіп, отбасын құрсам деймін. Мақпалға қанша сөз айтсам да, еш тыңдағысы келмейді. Айтқандай, отбасы демекші, Болатпен қашан сөйлесесің? Қашанғы екеміз жасырынып жүрмекпіз. Бір шешімін табайық та. Болат бәрін түсінетті ойлаймын. Жандос, асығып қайтеміз. Болат жасөспірім бала. Ол әлі оң солында дұрыс таны қойған жоқ. Оның үстіне кезінде әкесі мені ұрып соққанын бәрін көрген. Сондықтан жүрегі шайырылып қалды ма деп қорқам. Психологиялық тұрғыда зақым алған сияқты. Болат кішкентай бала емес қой, бәрін түсінеді. Ол өзі зерек бала. Оның үстіне сенің бақытты болғаныңды қалайды деп ойлаймын. Менің де іні бауырларым бар. Біз Болат екеміз тез тіл табысып кетеміз, көресің әлі. Жандос, білесің ғой, мен сенен күдіктенбеймін. Сен жақсы жігітсің. Бірақ ескіре кететін тағы бір маңызды мәселе бар. Қандай мәселе, түсінбедім? Ол сенің әке-шешең. Ажырасқан баласы бар әйелді олар қабылдар ма екен? Шынымды айтсам, мен рас қорықтым. Кезінде Мырзабекке тұрмысқа шығып, келін боп түскенімде енем мені бірден жақтырған жоқ. Үйде күнде ұрыс, жанжал бола бастады. Кейіннен күйімді маған қарсы қойып, айдап салатын болды. Ол кезде мүлдем жаспын. Балалы болған кезде бәрі дұрысталады деп ойладым. Бірақ Болат туылғаннан кейін де сол қалпында жалғаса берді. Қойш, баламның әкесі ғой деп, мен 12 жыл бойы шыдап келдім. Дегенмен шыдамның да шегі болады екен. Бір күнде жиналып, баламды ерттім де Алматыға кетіп қалдым. Мұнда туған апам тұрады. Бұдан кейін ер азаматқа сенуден қалдым. Я, Жандос жақсы жігіт. Бірақ оның ата-анасы мені қабылдамай қойса, онда не істеймін? Ол үшін алаңдамасаң да болады. Менің ата-анам зиялы адамдар. Олар менің таңдауымды сыйлайды. Маған ешқашан қарсылық білдірген емес олар. Сен соған сенімдісің бе? Әрине, Жан. Оның үстіне олармен бірге тұру міндет емес. Өзің білесің, менің жеке пәтерім бар. Болат бәрін түсінетті ойлаймын. Сен сөйлесіп көрсеңші. Ал мен ата-анама айтам. Жарайды, сөйлесіп көр. Жарайды онда. Ертең екеуміз жағымды жаңалықпен кездесейікші. Мақпал үйге кіргенде Болат әдеттегідей компьютерінің алдында отырған еді. Соңғы уақытта есіл дерті тек компьютерлік ойындар. Анасына бір қарап сәлем деді де, Болат ойынын әрі қарай жалғастыра берді. Тездетіп кешкі асты жылытып, ұлының тамағын беруді ойлаған Мақпал бір кезде шкафтың ішінде шуатылып жатқан Болаттың киімдерін байқап қалды. Көйлегінің жағасы жыртылып, әбден былғаныпты. Болат? Болат, бері қарадым саған. Анашым қазір емес, қазір менде қарулы шабуыл басталды. Жоқ, дәл қазір. Әйтпесе мына интернетті мүлде өшіріп тастаймын.
Туу, тағы не болды сонша? Мынау не? Ананың жағасын жыртып кепсің ғой. Жолда келе жатып құлап қалдым. Онда тұрған не бар? Құлап қала салғанға. Көліктің жағасы жыртылған екен? Бері қара деймін саған. Болат. Ей. Мынау не? Кімнен таяқ жегішсің тағы? Ешкімнен. Керек болса мен өздеріне таяқ жегізем. Болат. Мынау болмайды ғой енді. Кіммен төбелесің? Не үшін? Анашым, сен алаң болмас. Біз жай балалармен еркектерше сөйлестік. Сен алаң болма. Олай болатын болса, ертең мектебіңе барамын да мұғаліммен сөйлесем. Қаралыңыз бұны жүді. Қажет емес анашым. Мен не, кішкентай бала деп бердіңіз. Сосын бүкіл сынып күлсін дейсіз ғой маған. Алаң болма дедім ғой, өзім ақ шешем бәрін. Олы мектепте тағы бірдеңе бүлдірсе керек. Өткен жолы Болаттың осында бір бұзықтығы үшін Мақпалды мектеп директорына шақырған еді. Бұл жолы енді сынып жетекшісімен хабарласқан дұрыс деп ойлаған болатын Мақпал. Алло, Ажар Серік қызы, сәлеметсіз бе? Бұл Болат Ілиясовтың анасы ғой. Кеш хабарласқаным, кешіріңіз. Сәлеметсіз бе? Оқасы жоқ, өзім де сізге хабарласпақ болып отырғам. Мен үйге жаңа ғана кірген едім. Баламның көзі көгеріп қалыпты. Тағы да төбелескен ау. Мектепте төбелесіп жүр ма? Ол азаннан кешке шейін компьютердің алдында отырады. Соның ішіндегі бір қатыгез ойындарды ойнайтып отырады. Бәлкім сол ойындардың әсері шығар. Меніңше ол компьютерден емес. Болат қазір өзін жалғыз сезінетін сияқты. Оған сіздің ықыласыңыз, қолдауыңыз жетпей жатса керек. Сондықтан да ол бар уақытын компьютердің алдында өткізеді. Ал дөрекі мінез, төбелес, осының бәрімен ол сіздің назарыңызды өзіне аударып, сіздің көңіліңізді аулақсы келеді. 20 жыл бойы педагог маман болып жұмыс істеймін. Мұндай мен жақсы таныспын. Болатпен жайлап өзіңіз сөйлесіп көріңіз. Келесі күні түскі демалысты пайдаланып, Мақпал туған апасы Розамен кездескенді жөн көрді. Роза бір жағынан сырласы, әлі қамқоршысы еді. Басқа кімге айтсын Мақпал бар мұны? Түрің бір түрлі ғой. Жандоспен ренжісіп қалған жоқсыңдар ма? Жоқ. Жандоспен арамызда бәрі жақсы. Ол маған үйленейік дейді. Бірақ мен сонда да әлі жүрексініп жатырмын. Жандостың ата-анасы мені қабылдамай қойса не болады? Жандоспен болады. Тіл табыспай, сөйлеспей кетсе не болады? Осының бәрін ойлап, әптен уайымдап кеттім. Оның үстіне Болат соңғы кезде бұзық болып бара жатыр. Кеше тағы да төбелесіп кетті. Меніңше сен өзіңді қайыра бересің. Жандос жақсы жігіт. Ол сені ренжітпейді. Ал Болат жақсы бала. Енді әрине мінезін көрсетеді. Ол бала ғой. Бірақ арты дұрысталады деп ойлаймын. Екеуі тіл табысып кетеді. Мен ойымша сен екеуін таныстыру керексің. Тез арада. Роза, бәрі жақсы болады деп нық сеніммен айтқаннан кейін ба? Мен бұған өзім де сене бастадым. Жандос та дұрыс айтады. Біз бір шешімге келу керекпіз. Оның үстіне ол ата-анасымен сөйлесіп қойыпты. Сәлем жан. Сәлем. Қарның ашқан жоқ па? Мүмкін бір жерге барып тамақтанармыз? Жоқ, мен жаңа ғана тамақтанып алдым. Егер сен қарсы болмасаң, екеуміз біраз серуендеп қайтсақ. Көңіл күйің жақсы сияқты ғой. Иә, бүгін Розамен кездесіп, әбден сөйлестік. Өзіңде қандай жаңалық? Менде бәрі жақсы. Саған айтар жақсы жаңалығым бар. Қандай? Әке шешеме бәрін айттым үйленемін деп. Олар қарсы емес. Рас айтасың ба? Шынымен қарсы емес пе? Мынау бір керемет жаңалық екен ғой. Айттым ғой саған алаңдама деп. Енді бәрі басқаша болады. Мүмкін дәл қазір барып екеуміз Болатпен сөйлессек қайтеді? Ол қазір мұндай әңгімеге дайын емес. Неге? Ол мектепте бір бұзушылық жасап қойыпты. Сол үшін кеше екеуміз әбден ұрысып қалдық. Мен баламмен өзім біраз сөйлесіп, ара қатынасымызды жақсылап алайын. Кейін сосын өзім сөйлесем. Жарайды онда. Бірақ Мақпал, көпке созбайықшы. Келесі күні Жандос әдеттегідей Мақпалды жұмыстан кейін күтіп алды. Ол Болат өзімен танысуға қарсы емес дегенде жағымды жаңалық күткен еді. Ал әңгімеңді айта бер. Бүгін кешке дейін осыны естігім келіп, өзімді қоярға орын таппадым. Айтатын ештеңе жоқ. Кешір Жандос. Неге? Не болды? Біресе анау, біресе мынау ыңғай келген жоқ.
қашан ыңғай келеді? Соза берсек кедергі бітпейді. Одан да екеуміз бірге барып, Болат пен мен өзім танысып, мән-жайды түсіндірейін. Жоқ. Болат қазір ештеңеде түсінбейді. Енді қашан түсінеді? 18-ге келіп, өз бетімен кеткенше жасырын жүре береміз бе? Бәрібір ертең сырттан біреуден естиді ғой. Одан да өзімізден естісін. Сонда не дейсің? Қазір барып айтқанда не дейміз? Танысып қой, мынау сені жаңадан әкең деп айтамыз ба? Уайымдамашы. Мен сөз табам, алаң болма. Мен оған әке болуға дайынмын. Басында біраз түсінбеуі мүмкін, бірақ уақыт өте келе бәрі өз орнына келеді деп ойлаймын. Әрі қарай соза бергім келмейді. Мақпалдың неден қауіптенетінін жақсы түсінемін. Бір-бірімізді түсініп, қабылдау үшін Болат екемізге біраз уақыт керек. Сондықтан ертерек танысқанымыз дұрыс. Енді бұл мәселені өз қолыма алу керекпін. Болат, балам біз үйдеміз. Біз кім? Ассалаумағалейкум. Уағалейкум салам. Қалайсың, Болат? Менің атым Жандос. Анаңның жақын досымын. Қолың шымыр екен, жарайсың. Анаңнан сен туралы көп естігем. Балам, шай қой. Ішеміз отырып шай ішейік. Осы кездесуден қатты қорықтым. Не болар екен деп уайымдадым. Болат бірдеңені жақтырмай, артық сөйлеп қала ма? Сол кезде мен ұрып жіберем ба деп қорықтым. Шай қой дегенімде кіреберісте аңтарылып тұрып қалмасын деп әдейі айттым. Болат, енді сен кішкентай емессің, үлкен жігітсің ғой. Бәрін жақсы түсінеді деп ойлаймын. Біз анаң екеміз бір-бірімізді ұнатып қалдық. Үйленіп үй болсақ па дейміз. Әкемнің орнын баса алмаймын, бірақ жақсы дос, серіктес адам болуға дайынмын. Егер сен қарсы болмасаң. Анашым, ол не деп отыр? Ол не әңгіме тағы? Балам, Жандос аға дұрыс айтады. Біз үйленіп бірге тұрмақшымыз. Әрине сен қарсы болмасаң. Жоқ, мен қарсымын. Әрине мен қарсымын. Екі жыл тұрмыста болған Мақпал күйеуі қол жұмсап, енесі түрткіліп, күн көрсетпеген соң күйеуімен ажырасып, ұлы Болатты жетектеп Алматыға кетіп қалды. Мұнда туған апасы Роза тұрып жатқан. Біртіндеп Мақпал өзіне лайықты жұмыс тауып, ұлын да жақсы мектепке орналастыра алды. Уақыт өте өзін сыйлай білетін ер азаматпен танысып, көңілдері жарасқан соң арада 2 жыл өткенде Мақпал мен Жандос тұрмыс құру туралы ойлана бастады. Әйтсе де, Мақпал бірден келіспей, кібіртіктей берді. Қайтадан отбасын құрғанда, тағы да ата енеге жақпай қалам ба деп күдікте бар еді. Оның сыртында жас өспірім жастағы ұлы да біраздан бері мінез көрсетіп, анасымен келісіп қалатын болды. Бүгіні кешкісін Жандос қоймай да қоймай Болатпен таныспақ болып, Мақпалдың үйіне келді. Алайда Болат үшін бұл мүлдем жағымсыз жаңалық еді. Егер ажырасқанның өзінде де біз ұмытпамыз керек. Баланың аты Бала. Ол өте ауыр жаңа қабылдайды. Әке-шешесінің ажырасқанын, сондықтан оған көмек керек. Ертең күні жаңағы балаға психологиялық соққы да болуы мүмкін. Сондықтан соны түсінген одан қалай шығу керек екен деген сияқты біз көбінесе мән бермейміз ғой. Негізі психологқа апарып жаңағы баланы көрсеткенде дұрыс па, дұрыс түсіндіргенде дұрыс па, неше түрлі жағдай болады деген сияқты. Болат, бері кел дейін, Болат! Мақпал, тиіспе. Біртіндеп сабасына түссін, сосын сөйлесесің. Оның үстіне жас өспірімдік шақ қиын кезең ғой, өзің білесің. Айттым ғой саған, ол түсінбейді деп. Тура әкесі сияқты. Бір қырсықса сөзге келмей дүңк ете қалады. Мақпал, олай демеші. Олың туралы ондай сөз айтпа. Ең бастысы жаңалық жеткіздік. Енді кішкене уақыт керек, басылсын кішкене. Айттым саған. Мүмкін асықпай кішкене қоя тұрармыз. Мен тойда айтам. Оның үстіне сенің пәтерінде жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ұзаққа созылып кетеді ғой. Пәтер жөндеу деген не ол? Тіршіліктің көрінісі ғой. Бір жерде жөндеп жатсаң, бір жерден су ағып жатады. Өмір ғой, Мақпал. Егер үшеуміз бір аптадан кейін біздің үйге көшсек, бірге тұра бастаған соң Болат ақырындап үйрене бастайды. Әлі-ақ біз дос боп кетеміз. Уайымдамашы, Мақпал.
Жандос мені сыйлайды, қамқор бола біледі. Егер пәтердің жұмысына үшеміз бірігіп кірсек, Болатта өзін басқаша сезінер еді. Енді тек үйленіп той жасаудың қамын ойлау керек. Тақсыз бе еріп келген? Болат, қонаққа солай сөйлеуге бола ма екен? Ұят емес пе? Мақпал ештеңе етпейді. Болат батыр қалай жағдай? Күнделікті бесіктер көп пе? Аха, он шақтысы бірде тізіліп тұр. Мен не сонда? Батан дейсіз бе? Болат! Мен кеттім, анда балалар күтіп отыр. Ойын бастады. Қан, тағы да компьютеріне кетті. Мақпал ештеңе етпейді. Ептеп күте тұрайық. Уақыт керек, бәрі жақсы. Болат! Қолым бос па, келіп кетесің бе? Не керек сізге? Ер адамның көмегі керек болып тұр. Қалайша? Диванның артына ананың телефонын түсіріп алып, мал алмай отырмын. Менің ойымша диванды барынша жылыту керек. Көмектесесің бе? Ақын, жай-жай. Астына ұста. Ақын, бар ма екен? Кел, тағы да жылыстайық. Не істеп жатсыңдар? Не жылыстап жатсыңдар? Бізде мұнда бір жағдай болып қалды. Сен ас үйде шаруаны жасай бер. Біз еркектердің жұмысы ғой. Алаң болма. Солай ғой болады. Иә, біз өзіміз әрекетіміз. Кел, тағы жылыстайық. Ақын, белің бәрі ауыртып алма. Бар ма екен? Міне таптым. О, жарайсың. Кел, орнына қояйық ақынды. Абайла, ақын. О, өзің мықты екенсің. Спортпен айналысқан сияқтысың ба? Иә, бұрын каратэмен айналысқам. Содан кейін бапкер басқа жаққа көшіп кетті. Каратэ демісің. Жалғастырғың келмей ме? Білмеймін. Енді кеш қойып уақыт өткізіп алдым. Жарайды, мен онда ойын күтіп тұр. Екі аптадан кейін Мақпал мен Жандос ресми түрде некеге отырды да, той өткізуді кейінге қалдырды. Жандостың пәтерінде жөндеу жұмыстары басталып, еден ауыстырып жатқан соң, Жандос уақытша Мақпалдар тұрып жатқан пәтерге көшіп келді. Бұл әрине Болатқа мүлде мұнаған жоқ. Ол одан сайын тұйықтала түсті. Ал айта бер, бұл жолы байбеше болу қалай екен? Қиын емес пе? Шынымды айтсам, әлі өзімде дұрыс түсіне қойған жоқпын. Бірақ өзімді сондай бақытты сезініп жүрмін. Жандос мейірбан, қамқоршы, жақсы адам ғой. Ата-анасы да жақсы кісілер екен. Маған ұнады. Олар мені де жылы қабылдады. Болат пен қарым-қатынастар қалай? Тіл табысты ма? Ай, Роза, мәселенің бәрі сода болып тұр. Басында Болат кішкене жібіген сияқты еді. Кейіннен қайтадан тұйықталып қалды. Әсіресе біздің некеге отырғаннан кейін тіпті бөтен адам сияқты өзгеріп кетті. Қайтадан бұрынғыша компьютердің алдына отыратын болды. Енді өзімде білесің ғой. Оның орнында өзім болсаң не істер едің? Сен қазір Болатпен жұмсақ, мейірімді болуың керексің. Оған көңіліңді бөліп, бос уақытыңды бірге өткізу керексің. Жандос болғанымен оның орнын бөрек екен көрсет. Бұл үйде Болат сен үшін ер азамат екенін түсіндір оған. Дұрыс айтасың. Осыншам ақылды болар ма едің, ә? Өзіңмен сөйлессем, сондай жаным жақсарып жадырап қалам. Мен алдымен өзім өзгеруім керек. Роза дұрыс айтады. Әйел адам сезімге, эмоцияға көп беріледі емес пе? Бірақ Болат осының бәрін маған әдейі істеп жүрген сияқты. Менің жыныма тиіп, ашымды келтіру үшін, өзінің мінезін көрсету үшін. Сондықтан да уақыт өткен сайын оған менің шыдамым жетпей шөлге кетем. Болат үйде жоқ па не? Көрінбейді ғой. Болат! Болат! Танкісімен отырған шығар тағы да ойнап. Қайда шыққан танкі естесейші. Болат дейм! Болат! Болат! Болат, саған айтып отырмын. Кіргелі бір сені іздеп отырмын ғой, неге отырсың? Құлақ қаппен отырған соң естілмей қалды. Сен әдейі істейсің өмір маған. Сен әдейі мен елемей отырсың, бәрін де естіп отырсың сен. Мен емес, сендер мен елемейтін.
Барым ба, жоқ ба, сендерге бәрі. Мынаны айтып отқаның бар? Не деп отырсың сен, а? Я, солай. Сен үнемі жандосыңның жанда жүресің. Маған мүлде қарамайсың. Одан да менің өліп қалғаным артық еді. Ей, шаба аузыңды, оңбаған. Мақпал, сабыр ет. Жібер. Сол кезде Болатқа қатты жаным ашып кетті. Туған әкесінен не жылулық, қамқорлық көрмегені былай тұрсын, енді анасы қол көтермекші. Ол әлі жас бала ғой. Соңғы кезде Мақпал бір түрлі өзгеріп кетті. Мен білетін Мақпал бұлай болмаған. Болмашы нәрсеге кейіп, ашу кернеп, олына ауырса беретін болды. Жаныма ұсаған не болды? Болаттың жазығы не? Сен оның менімен қалай сөйлескенін естісең ғой. Ол мен жек көреді. Көзіне қарасам, ашу ыза мен өшпенділік көреді. Жан, ол ашу ыза өшпенділік емес. Ол сенен айырылып қалам ба деп қорқады. Менің ойымша, сені қызғанатын сияқты. Әлі жас бала ғой. Айғайлай бермесеңші оған. Өтінем. Болатқа ұрыспашы. Өзінде барынша тырысып жүрмін. Бұл оңай емес. Кейінгі кезде сен тым ашушаң болып кеттің. Болмашы нәрсеге кейіп ұрса бересің. Мүмкін жұмыстан сұранып демалыс аларсың. Ондай-ондай аяғы ауыр әйелдер деп ойлап кетті. Не? Қалайша? Тұра тұр. Рас айтасың ба? Иә, рас айтам. Дәрігерге де барып келдім. Бұл тамаша жаңалық қой, жаным ау. Енді біз көп балалы отбасы боламыз. Не ақ шулап кеттің? Болат, біздің жақсы жаңалығымыз бар. Таяу арада сенің інің немесе қарындасың дүниеге келеді. Тамаша ғой. Айт, сен қуаныштысың ба? Аха, қуаныштан жүрегім жарылып кетеді. Балам, не болған саған? Анаң үшін бір мезгіл қуанса не болады? Әптен ноутбугіңе кіріп алып, өзіңмен өзің отырасың. Бір бетке өзімшіл болып бара жатсың сен. На ноутбугің көзің құртам ұқтың ба? На ойнап атқан ойындарыңды енді көріші болмай, әкел бер. Әкел. Болат, есің дұрыс па? Анаң аяғы ауыр. Бір жерін ауыртып алсаң қайтесің? Ал сен, айғайлап шығылма. Сен маған тіпті ешкім де емессің, әкем де емессің. Қатты шаршадым. Мен өз өзімді ұстай алмай қалдым. Бұның дұрыс емес әрине. Болатқа дауыс көтерем деп ойлағам жоқ. Мақпал үшін және ішіндегі бөбегіміз үшін қатты зәрем кетті. Мақпал енді ғана жаңалығымен бөлісіп, бақытты болып отыр еді. Естідің ба не деп тұрғаным? Мен ол үшін бәрін жасап отырып, аузынан шыққанның бәрін алып берем. Ол болса еш сөз түсінбейді, еш жақсылықты білмейді. Қоймай. Сабыр. Не үшін? Сәл күтейік. Бәрі орнына келеді. Қайда кетті? Қалтасында ақша жоқ. Қайда барады қазір? Ештеңе етпейді. Достарына барады. Олар шақырмаған соң қайтадан үйге келеді. Қарны ашқасын. Уайымдар. Оның жасындағы балалардың бәрі соң. Солай ойлайсың ба? Артынан қуып жетіп шақырайықшы, қайтарайықшы қайтадан. Алайда Жандостың айтқандай болған жоқ. Болаттан кешке де, түнде де хабар болмады. Мақпал ұлының достарына түгелдей телефон соғып сұрағанымен, Болатты көрдім деген ешкім табылмады. Мақпал мен Жандос енді Болатты іздемек болып түн жамыла далаға шықты. Болат! Болат! Жандос! Оны өлтіріп кетсе қайтеміз. Көлік қақып кетсе қайтеміз. Мақпал? Мақпал мен Жандос жұмыс кеңсесінде танысып, бір-бірін ұнатып, екі жылда кездесіп жүрді. Мақпал бұған дейін тұрмыста болған, бірақ күйеуі мен енесінен көп қорлық көріп, артынша ажырасып, олымен бірге Алматыға кетіп қалды. Содан да ол қайтадан отбасын құруға талпына қоймады. Әрі Жандосты жас өспірім жастағы ұлы Болатпен таныстыруға да асықпады. Әйтсе де, уақыт өте Жандос Мақпалды көндір алды. Екі жас некеге отырып, бірге тұрып жатты. Бірақ Жандосты бір көргеннен ұнатпай қойған Болат, анасының өміріндегі бұл жаңалықты дұрыс қабылдай алмады. Ал Мақпалдың аяғы ауыр екенін естігенде, ол одан сайын ашуға булығып,
анасымен ренжісіп үйден қашып кетті. Осының бәрін көңілге алып, қатты қиналған Мақпал ойламаған жерден құлап ауруханаға түседі. Қуаныш деген әрине болады, әр отбасында болады. Неге десеңіз, көбінесе мына балалардың ортасында аз уақыт болады ғой, 2-3 жылдан кейін екінші бала туылады. Қарап отырсаңыздар, ол кішкентай балаға түсіндіру, басқа бала өмірге келе жатыр деген өте қиын негіз. Әрине ол жан қызықтауы мүмкін, ойнауы мүмкін, ал енді бала туылып анасының қасында басқа бала жатқанның өзі балаға жаңағы психология жағынан әсер етеді. Бір бала бір әкеден, екінші бала екінші әкеден болған жағдайда жаңағы жағдай одан сайын өшіп тұрады. Негізі екінші бала, үшінші бала өмірге келердің алдында әрине бәрін түсіндіріп айту керек. Біз сені өте жақсы көреміз, сен жалғыз болмас үшін саған бауыр жаңағы туып берейік деп жатырмыз. Бірақ сенің орның бөлек, сенің орның өзгеше деген сияқты сөздерді айту керек бала. Сонда жаңағы ол өзін жалғыз сезінбейді. Дәрігерлер Мақпалға ауруханада қалуды ұсынғанымен ол бәрібір келіспей үйіне асықты. Ал жүктіліктің бастапқы кезеңінде осылайша жүйкесі әбден шаршаған келіншек үшін бұл қиын соғу әбден мүмкін еді. Тіпті іштегі баладан айырылып қалу қаупі де жоқ еместір. Әйтсе де Мақпалдың бар көңілі болатта болатын. Қалай да олын іздеп табу керек. Мақпал тездетіп үйге жеткісі келді. Дәрігер не дейді? Бәрі дұрыс па? Тісік тастау қаупі бар дейді. Жүйкені құрта бермеу керек дейді. Бірақ білесің ғой, біздің үйде ол мүмкін емес. Болат хабарласты ма? Жоқ. Төңіректің бәрін шолып шықтым. Телефонымды да қолымнан тастаған жоқпын. Егер таңертеңге дейін хабар болмаса, полицияға барамыз. Мақпал мен Жандос үйге қарай жол тартты. Мақпал біртіндеп басылып, сабасына түскендей болды. Өз-өзін шыдамға шақырды, сабыр айтты өзіне. Бүгін күн соншалық ауыр болды. Әбден қалжырап шаршаған Мақпал үйге жеткен бойда диванға қисайып ұйықтап кетті. Таң ата телефонның дауысынан оянды. Алло? Роза? Қайырлы таң. Сәлем, Мақпал. Болат біздің үйде. Басқа алаң болма. Алаңдама? Роза, сен не деп тұрсың? Біз түнімен қаланың бәрін аралап шықтық қой. Ал сен таңертең біздің үйде деп отырсың. Осының салдарынан мен ауруханаға да түсіп қалдым. Маған түсік тастауы мүмкін деп те айтты. Сен не айтып тұрғаның білесің бе, Роза? Болатқа бер телефонды. Бере алмаймын. Болат ұйықтап жатыр. Кеше ол қатты қайғырып, қиналып жүдеп келді әбден. Әрі сенімен сөйлескісі келмейді. Әзірше Болат бізбен тұра береді. Меніңше бұл бәріміз үшін дұрыс шешім. Солай деді ме? Маған керек емеспін деп айтты ма? Тура әкесі секілді. Өзінен басқа ешкімді де ойламайды. Мақпал, доғар енді. Жетеді. Болат сенің ұлың, ұмытпасаң. Мен тіпті сіңілімді тани алмай тұрмын. Саған не болған өзі? Бұлшылап жатқан бойындағы гармондар деген үміттемін. Мақпал, саған не болды? Болаттан хабар бар ма? Әлде бірдеңе болып қалды ма? Бәрі жақсы. Болат кеше Розаның үйіне барған екен. Енді сұршықта боламын дейді. Сенде болмашы нәрсеге жылап. Ең бастысы Болат аман. Роза әпкесінің үйінде. Жандос, сен қалай түсінбейсің? Ол екеу мен үшін ең жақын адамдар. Ал енді екеуінің де менің көргісі жоқ. Менің ойымша, үшеуіңді эмоцияға беріліп кеттіңдер. Сабыр сақтап, үшеуің кездесіп сөйлесіңдер қайтеді. Роза да, Болат та сені жақсы көреді. Сондықтан дұрып білейді. Бостан бос таусыла бермесеңіз. Кеше дәрігердің айтқанын естідің ғой. Бостан босқа жүйкені тоздыра беруге болмайды. Келесі күні Мақпал өз-өзін шыдамға шақырып, Болатқа телефон соқты да, оңаша кездескісі келетін жеткізді. Болат аса құштар болмаса да келісімін берді. Бірақ Жандос жоқта кездесеміз деген талап қойды. Қалайсың балам? Аман есенсің бе? Менің қалай уайымдағанымды білесің бе? Бәрі жақсы ма сенде?
Ал менің ойымды білгің келмей ме? Менің қалай қиналғанымды Жандос келгелі тіпті мен елемейсің бе? Бұл мүлде олай емес, сен дұрыс түсінбедің. Иә, солай бәрі. Өйткен сен мен елемейсің. Тіпті мектеп туралы да менен сұрамайсың. Мектепте не жаңалық болғанын да білмейсің. Тек біреумен төбелесіп қалсам ғана, не Анар апай телефон соқса ғана, онда да айғайлап шыға келесің. Мен бәрін білем, бәрін сыртта бақылап жүрем. Мен сен үшін уайымдаймын. Онда айтшы, осыдан екі апта бұрын менде мектепте қандай оқиға болды? Менде қандай жаңалықтар болды? Енді... Әрине білмейсің. Өткен соңын сұраған да жоқсың. Оны Роза тәте біледі. Ол мені ылғи жақсы көрді, ылғи да маған көмектесіп жүрді. Мен жеңіп келген кезде тәтті тоқаштарым пісірді. Ал сен мені мүлдем елемейсің. Үйге қайтшы. Мен уәде берем. Мен өзгерем. Бізде бәрі жақсы болады. Үйге қайтшы, балам. Жоқ, анашым. Мен Роза тәтенің үйінде тұра беремін. Тәтем маған қанша тұрсаң да тұра бер деген. Ой, сағат 3 болып қалыпты. Роза тәтеге кешікпей келемін деген. Мен кеттім. Олымен арадағы әңгімеден кейін әбден меңзең болған мақпал келесі күндері үйдің ішінде теңселіп жүрді де қойды. Еш теңеге зауқы жоқ, үйдің шаруасына да қарақсы келмейді. Оның сыртында жүктіліктің ең ауыр көрінісі токсикозда басталды. Болат үйге жоламай қойған соң мақпал қатты қиналып күйзеріп кетті. Мен тағы бір шара қолданып, мақпалды олымен татуластыруды ойладым. Сөйтіп кешкісін мақпалға айтпай, Болат пен Розаны үйге шақырдым. Оо, сәлем. Қайдан жүрсіңдер? Қандай керемет. Жандос, үйге құтты қонақтар келді. Оо, келелеріңізбен. Негіз оларды мен шақырғам. Болат, сенің кәсіби көмегің керек болып тұр. Ноутбук қосылмай жатыр, қосып берсең. Ал анаң мен Роза тәтең оңаша әңгімелесе тұрсын. Жүр, қайдан шешкір. Мен сенен кешірім сұрағым келіп отыр. Өткенде көп артық әңгіме айтып қойдым саған. Кешірші, мен жақсы ма? Оқасы жоқ. Ондай-ондай ханның қызында да бола береді. Болатты да өз қамқорлығыңа алып, жағдайын жасап отырсың. Сол үшін де саған үлкен рахмет айтқым келеді. Сен болмасаң не істер едім білмеймін. Мақпал, Болат туралы өзіммен сөйлесейін деп едім. Меніңше, ол балаңа мүлдем қарамайтын болдың. Хабарласпайсың, телефонда соқпайсың. Әрине, мен түсінем. Сендер қазір жас отау болып отырсыңдар. Әрі аяғың ауыр. Бірақ туған балаға бір мезгіл уақыт бөлу керек қой. Анда-санда болса да, мен қарсы емеспін. Болат біздің үйде тұра берсін. Қанша тұрам дейсің де. Бірақ менің байқағаным сені сағынып, қатты қиналып кетеді. Ал саған қарасам, Болатты адам құрыл көрмейсің. Не болды саған, мақпал? Өзім де білмеймін не болған. Болат десе, ішкен асымды жерге қоятын едім ғой. Өзің білесің ғой, Роза. Кейінгі кезде Болат өскен сайын әкесінен ауымай барады. Соған қарап отырып, кейде өзімнен өзім ұзам келіп. Әптен қиналып кеттім, Роза. Мақпал, енді түсінесің ғой. Бұл жағдайдан Болаттың не жазығы бар? Бала ғой әлі. Әрине түсінем, Роза. Бірақ балама қарасам, бұрынғы өмірім, бұрынғы тірліктерім бәрі есіме түседі. Сосын өзімнен өзім ұсам келеді, өзімнен өзім жынданам. Бұлай болсын. Мұны ары сөзуға болмайды. Өзіңнен сұрақты шеше алмайсың. Оданша жақын арада жақсы психолог тауып, маманмен ақылдас. Мен Болатты қайтаруым, тұрсам, сөйлесем. Келістік пе? Келесі күні ертемен мақпал әйелдер дәрігеріне көрінуге кетті. Жандос үйде қалып, жұмысын үйде бітіруге кіріскен. О, Болатжан, сәлем. Қалың қалай? Көзің не болған? Біреу ен салып берген ба? Жай, әшей. Жарайды, айтқым келмесе айтпай қой. Мектепте оқып жүрген кезде мен де сотқар болатынмын. Әке шешем
күнде мектепке баратын, мен төбелескен үшін жиналысқа салатын. Шешем тіпті киімдерін жамауға үлгермейтін, күнде бір көйлектің жағасын жыртып қайтатын. Сұны айтасыз ба? Әрине, ауладағы мектептегі төбелестен кейін мінезім шыңдалды. Қазір біреу тиіссе сазайын тарттырам, бірақ өзіме талап қойдым. Ешқашан төбелесті өзім бірінші бастамаймын деп. Жарайды, айта ғой, кім тиісті, не болды? Қарсы сыныпта екі бала маған жармаса береді. Олимпиадаға қатысасың, кітап оқисың, батамсың дейді. Сен оларға көңіл бөлме. Не десе сол десін. Еш қарама. Өзің сияқты зерек, алғыр балалармен дос болсаңшы. Жандоса, сізден бір нәрсе сұрасам бола ма? Сұрай бір қысыма. Анам мен енді жақсы көрмей ме? Анама мен енді керек емеспін бе? Болат, неге олай ойлайсың? Анаңа әрине керексің. Әрине анаң сені қатты жақсы көреді. Анам менімен дұрыстап сөйлеспейді. Мен елемейді. Болат, сен енді кішкентай бала емессің. Мен саған ашығын айтайын. Анаң сенің әкеңмен, әжеңмен бірге тұрған кезінде қатты қиналды. Одан кейін сені алып Алматыға келді. Алматыда, үлкен қалада өмір сүру өте қиын. Жұмысы қиын болды. Бәріне шыдады, төзіп бақты. Енді қазір аяғы ауыр. Анаң шаршап жүр. Біраз уақыт өтсін, сосын барлығы өз орнына келеді. Мен саған уәде беремін. Рас айтасыз ба? Әрине. Жандос саған ешқашан сені алдамайды. Бірақ ұмытпа, анаң сені жақсы көреді. Осыны ешқашан есіңнен шығарма. Жүр, анаң келгенше шахмат ойнай тұрайық. Бұл әңгімеден кейін Болат біршама жібіп, ашушаң мінезі қайта бастады. Жандос та бос уақытын үнемі Болатқа арнайтын болды. Психолог маманға көрінген соң, Мақпал да біртіндеп өз қалпына келе бастады. Сәлем, жігіттер. Ой, анасым, сәлем. Бүгін кеш келдің ғой. Бұл не шоу? А? Жандос аға бүгін шахматта жеңіп қалды. Аз жеңген адамды қағазбен ат қойамыз. Жеңіп қалды. Әкел оғына. Жеңілген адамды онда арқалау керек. Қарап тұр енді біз екеуміз. Ал аға, ауырар жерлер екенсіздер. Ал байқаңдар. Қорғаны керек, қашы керек бұлардан. Керемет ойын болды. Біздің үйде бір емес екі бірдей бала бар сияқты. Анасым, сіз тіпті керемет атасыз ғой. Сізбен бұл ойын қиын сияқты. Иә, несі бар. Мен мектепте ең үздік атқыштардың бірі болғам. Көздеп тұрып, дәл тигізетінмін. Айтпақшы, келесі демалыста терге барсақ қалай болады? Рас айтасыз ба? Иә, бұл сенің компьютеріңдегі атшабыс емес. Сол кезде көрсетемін мен. Біздің балалар естісең бейтін шығар. Жандосаға сіз де барасыз ғой. Әрине, сенің анаңның қалай атқанын көргім келеді. Ал келесі жолы тауға барып қыдырып қайтайық. Сөйтейік, е? Сол күні мен өзім білетін Мақпалмен қайта табысқандай болдым. Мен білетін Мақпал ақ көңіл, ақ жарқын, мейірімді жан. Психологқа барғалы бері ашушаң мінезінен де арыла бастады. Енді біз үшеуміз бірге жақсы отбасы боламыз. Бұған менің еш күмәнім жоқ. Ұлдар, менің қымбатты қорғандарым, мен сендерден кешірім сұрағым келіп отыр. Сендерді ренжіткеніме қатты қысылам. Маған не болғанын білмеймін. Ренжімеңдерші маған. Анасым, сен де мен кесірші. Мен тек өзімді ғана ойлап кетіп, менің енді сенді әрі жақсы досым бар. О, досым бар ма? Ол кім? Қалай таныстыңдар? Досымның аты Жандос аға. Рахмет. Қымбаттарым менің, өмірдегі ең үлкен асылдарым сендерсіңдер. Мен сендерді сондай қатты жақсы көремін. Содан бері Мақпал мен Болаттың қарым қатынасы түзеліп, екеуі бір-біріне өкпе артуды қойды. Мақпал енді ұлына барынша көңіл бөліп, бос уақытын Болатпен, Жандоспен бірге өткізуге тырысқан еді. Жандос та келіншегі мен ұлының жағдайын жасап, оларды бақытты етуге қуана кірісті. Арада уақыт өте, Жандос пен Мақпал қызды болып, Болат өзінен біраз жас кіші қарындасын қатты жақсы көріп, еркелете бастады.